Жезқазғандағы мыс балқыту зауытында төтенше жағдай орын алды. Таңғы 9-дар шамасында Қазақмыс корпорациясына қарасты кәсіпорында өрт шыққаны туралы төтенше жағдайлар қызметіне хабарлама келіп түскен. Тілсі жау балқыту цехында трансформатордың жанғыш бөліктерінде тұтанған. Мен зардап шеккендер жоқ. Балқыту цехында өндіріс процесі уақытша тоқтатылды. Өрт сөндіруге Қарағанды облысы төтенше жағдайлар департаментінің барлық күштері мен құралдары, оның ішінде 30-дан астам қызметкерлер мен 10-нан астам өрт сөндіру техникалары жұмылдырылды. Бұдан бөлек Теміртау қаласындағы металлургиялық комбинатта да оқыс жағдай болды. Жұмыс барысында балқытылған шойынды тасымалдайтын кранның шөміші құлаған. Салдарынан екі адамды күйік шалды. Қазір екеуі де жансақтау бөлімінде жатыр. 1984 жылғы азаматтың денесін 30% күйік шалса, 1994 жылғы азаматтың денесі 70% күйіп қалған. Дәрігерлер зардап шеккендердің жағдайы ауыр екенін айтады. Состояние пациентов оценивается как... Пациенттердің екеуінің де жағдайы ауыр. Теміртаудағы ауруханада алғашқы жәрдем көрсеткен соң бірден облыс орталығына алдырдық. Денелерін айтарлықтай көп жерден күйік шалған. Күрделі операциялар жасалынды. Қазір жіті бақылауда.